Қайырлығын тікелей эфирде ақпарат уақыты тізгінші мен Гүлназ Әлімгерей, суырда аудармашы Шырын Қожбанова. Елімізде балалар үйінің жыл санап азайып келе жатқаны жүйелі жұмыстың жемісі. Бүгін Қазақстан Республикасы президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның отырысы кезінде мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова осылай деді. Шара барысында 2017-19 жылдарға арналған Павлодар және Қызылорда облыстарында осы бағытта атқарылатын жұмыс жоспары таныстырылды. Биылғы жылы ана өлім тіркелген жоқ. Және сәбилер өлімі 38%-ға төмендеді. Сонымен бірге бізде 2015 жылдан бастап балалар үйі жабылып, бізде отбасылық үлгідегі атамекен балалар ауылы ашылып, сонда балалар тәрбиеленуде. Және олардың қатарындағы балалардың санында жылдан жылға асырап алушы отбасылардың саны көбейіп, ондағы балалардың саны төмендеуде. Креативті Орталық Азия бүгін Елордада дәл осындай атауда арқау еткен халықаралық форум басталды. Шараға Британия, Қырғызстан, Өзбекстан мемлекеттерінен меймандар келді. Олардың ортақ мақсаты Орталық Азия, соның ішінде Қазақстанда креативті бизнес саласын өркендету. Форум барысында жер жүзіндегі креативті экономиканы дамытудың лидері ағылшындардың тәжірибесі сөз болды. Шара ертеңде жалғаспақ. Впервые организовано. Алғаш рет креативті экономика тақырыбына арналған әрі форум өтіп отыр. Біз бұл форум дәстүрлі түрде өтеді деп сенеміз. Алғашқы шараны Астанада өткізуіміз бекер емес. Өйткені Астана болашақтың қаласы. Осы жерден басталған шара игі болады деген үміттеміз. Алматыда танымал қаржыгерлер мемлекеттік мекемелердің өкілдері мен кәсіпкерлерге инвестиция тартудың жолдарын көрсетіп, тегін кеңес беруді бастады. Олар бизнесмендерге түрлі ауқымдағы қаржылық қызметтерді ұсынбақшы. Белді мамандар елдегі қаржылық және өнеркәсіптік құрылымдары мен жеке инвесторлардың ресурстарын тартып, инвестициялық жобаларды дамытуға септігін тигізеді. Осылайша мемлекеттің экономикалық дамуына қолдау көрсетпекші. Қаражатты сақтау мен оны айналдырудың жолдарын үйретіп, халықаралық қаржы нарығы мен әлемдік биржаға шығудың тиімді тетіктерін нұсқайды. Мы со своей стороны даем полную консультацию, вырабатываем. Біз өз тарапымыздан жеке инвесторлардың активтерінің кірістілігін өсіру үшін кеңес береміз. Солардың стратегиясын құрып, қаржылық активтерді ең тиімді жолмен басқару турасында жан-жақты ақпарат береміз. Бұл әрине елдегі бизнесмендерге жасалған қолайлы жағдай деуге болады. Оңтүстік Қазақстан облысында мұнай ұрлығымен айналысқан қылмыстық топқа мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкері жетекшілік етіп келген. Топ мүшелерін ұстау кезінде қашып кеткен бұл азаматқа іздеу жарияланды. 38 жастағы лауазым иесі мемлекеттік кірістер департаментінде бөлім бастығы қызметін атқара жүріп, осыдан 2 жыл бұрын қылмыстық топ құрған. Олар Павлодар-Шымкент магистральды құбырынан шикі мұнайды ұрлаумен айналысады. Қазіргі таңда күдіктіге ұйымдасқан топ құрды және оған басшылық жасады деген айып тағылып, іс қозғалды. Күдікті Данияр Қалдыбаев ұсталған жағдайда оны қамауға алу туралы сот санкциясы шыққан. Көрерменге түсінікті болу үшін айта кетейік, бұл осыдан 2 күн бұрын мұнай ұрлығы үшін құрықталған ұйымдасқан топтан бөлек оқиға. Бірақ екі қылмыстық істің де әрекеттері бір-біріне ұқсас. Қытай астанасы Бейжіндегі балабақшалардың бірі полицияның назарына ілікті. Мемлекеттік Синьхуа агенттігінің хабарлауынша, мұнда тәрбиешілер бүлдіршіндерге ине сұққан, белгісіз таблеткалар берген, шешіндірген немесе қараңғы бөлмеге қамап қойған. Бұны балалардың ата-аналары айтты. Олар осы іске байланысты полицияға шағым түсірген. Қазір мектепке дейінгі мекемелерде тергеу жүріп жатыр. Жергілікті басылымдардың дерегінше 2 жастан 6 жасқа дейінгі балалар зардап шеккен. Ал оларға қорлық көрсеткен мұғалімдер мен тәрбиешілер жұмыстан аластатылды. Бүгін ақшта дәстүрлі шопинг уақыты басталды. Алғыс айту мерекесінен кейін келетін бұл күнді сауда орталықтарында тауарлар үлкен жеңілдікпен сатылады. Сондықтан Нью-Йоркте жергілікті уақытпен таңғы сағат 5-тен бастап дүкендердің алдында ұзын сонар кезек түзілді. Сауда түнге дейін жалғасады. Бұл күні тұрғындардың барлығы дерлік басқа шаруаны ұмытып, тек дүкен аралап арзан тауар алуға тырысады.
Қазақстан мен Финляндияның дипломатиялық қарым-қатынас орнатқанына биыл 25 жыл. Осы мерейлі датаға орай, әрі ел тәуелсіздігінің 26 жылдығын атап өту үшін еліміздің Финляндиядағы елшілігі Хельсинкиде ресми қабылдау ұйымдастырды. Шараға еліміздің сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенко мен Финляндияның мемлекеттік хатшысы үкімет мүшелері лауазымды тұлғалар қатысты. Ширек ғасыр ішінде қазақ-фин қатынасы қарқынды дамыды. Бүгінде экономика, энергетика, көлік, логистика, ауыл шаруашылығы, тау-кен өндірісі салаларында 70-ден астам біріккен кәсіпорын жұмыс істеп жатыр. Астанадағы экспоға белсене қатысқан фин кәсіпкерлері қазақ экономикасына инвестиция құюға құлшынып отыр. Қос ел үкіметі де барлық салада ынтымақты бекемдеуге мүдделі. 25 жыл ішінде Қазақстан мен Финляндия арасындағы қатынас жемісті дамыды. Енді осы әріптестікті жаңа сатыға шығару үшін бар күш-жігерімізді біріктіріп, достығымызды нығайту қажет. Жақында Ковыл, Бусловская, Алтынкөл, Сиян маршруты бойынша Финляндиядан Қазақстан арқылы Қытайға қатынайтын пойыз іске қосылды. Осы пойыз экономикалық локомотив болып, бұдан да қызықты тың жобалардың жүзеге асуына септігін тигізеді деген ойдамыз. Алаш көсем сөзі рухани жаңғыру парадигмасы. Осындай атаумен Алматыда халықаралық жиын басталды. Ауқымды шараға белді ғалымдар, оқытушылар мен жастар қатысып жатыр. Олар алаш көсем сөзіндегі мәңгілік ел идеясы мен экономикалық әлеуметтік жаңғыру мәселелеріне аса мән берді. Бүгінгі жарқын болашақтың іргетасын қалаушылар ұмытылмайды. Алаш қайраткерлерінің ізгі жолын ұстанған ұрпақ сол тарихын естен шығарған емес. Сондықтан ғалымдар сол кезеңдегі қазақ баспасөзінде орны ерек Сарыарқа газеті туралы орамды ойларын ортаға салды. Алаш қайраткерлерін зерттеу, алаш мерейтойын тойлау бүгінгі ұрпақтың парызы, қарызы және міндеті деп айтуға болады. Сол алаш мерейтойымен қатар Сарыарқаның да 100 жылдығын қатар тойлап отырмыз. Себебі Сарыарқа алаштың үні, ұраншысы, шынайы тілекшісі. Алаш қайраткерлерінің іргелі істері бүгінгі рухани жаңғырудың іргетасы іспетті. Жиынға қатысқан танымал тұлғалар осындай пікір айтты. Олар туралы тарихи деректерді зерттеп, кейін ұрпаққа жеткізу жас ғалымдардың еншісінде екендігін жеткізді. Алаш орда үкіметін құрды. Жалпы ең бастысы тәуелсіз қазақ елін құруға талпынды, ұмтылды. Оның алғашқы мынау тәуелсіз елге, мемлекетке қажетті дүниелерінің барлығы болды алашта. Қазір алаш қайраткерлері туралы жазылған мақалалар аз емес. Зерттеушілер зерделеп, баспасөзде жарияланып та жатыр. Десек те, белгілі ғалымдардың сөзінше, әлі де архивті ақтарып, кейбір жоғалған мұраларды табу міндет. Халыққа білмейтін басқа да мәліметтерді терең талдап, жеткізу қажет. Лаура Қуанышқызы, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алаш қозғалысын зерттеуге жастар құлшыныстан келеді. Мәселен, алаш қазақтың ұлттық тұтастық идеясы атты халықаралық конференция қарсаңында жастардың атынан 150-ге тарта еңбек келіп түскен. Мұның қатарында шетелдік студенттер де бар. Қазір алаш қозғалысына қатысты зерттеулер өте аз. Сондықтан да жастардың белсенділігі қуантады дейді тарихшылар. Осы тұста мамандар тек биылғы 100 жылдығы аясында ғана емес, жылдар бойы қарастырар мәселе өте көп екенін алға тартты. Жиын аясында ерекше көрме көпшілік назарына ұсынылды. Онда Голощекинге хат жазған бесеудің бейнесін айнытпай келтірген кескінге куә боласыз. Сондай-ақ Мұхтар Әуезов пен Сәкен Сейфуллиннің шапаны, алаш зиялыларының құжаттары мен қолданған ыдыстары қойылған. Кітап көрмесі ашылып атыр. Екінші ашылып атқан көрме бұл біздің президентіміздің ұлттық мұрағаты бар Алматы қаласында. Сол ұлттық мұрағаттан алаш қозғалысына байланысты құжаттардың көшірмесінің көрмесі ашылды. Енді үшінші көрме бұл біздің ұлттық музейде бір залды осы алаш қайраткерлеріне арнап, мұрағаттық материалдар бар, соның негізінде көрме аштық. Ол көрме екі айға дейін жұмыс істейді. Алматыда алаш ардақтыларының еңбегін қайта жаңғырту мақсатында Азат рухтың алдаспандары атты дәстүрлі ән кеші өтті. Онда елімізге танымал өнерпаздар Рамазан Стамғазиев, Жоламан Құжиманов, Еркін Шүкіман және Ардақ Исатаева ән шырқады. Алаш орданың 100 жылдығына арналған концертте күйшілер күмбірлетіп күй төкті. Ал жас жыршылар Қорқыттан басталатын жыршылдық өнерді қайта жаңғыртып, тағылымды туындылармен көрерменді ерекше әсерге бөледі. Жалпы тумысынан талантты алаш арыстары ұлттық өнерді
уызнаған қан. Олар саясатты, ұстаздықты және өнерді қатар алып жүрді. Сондықтан танымы терең тұлғалар сарқылмас мұра қалдырған. Ал бұл еңбектерді заман талабына сай түлетіп, халқымыздың қазынасына айналдыруға елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы жол ашты, дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі шараның ең жаңағы басты мақсаттарының бірі осы рухани жаңғыру бағдарламасын халыққа насихаттау және алаш автономиясын 100 жылдығын үлкен елдік деңгейде тойлауға атсалысу. Алаш зиялыларының қай-қайсысы болса да өнерге, ұлттық құндылықтарға, дәстүрге бір табан жақын болған. Шабыт сахнасында әнші Тельман Нүркеновтің «Ән ғанатында» атты шығармашылық кеш өтті. Сахнада қазақтың дәстүрлі әндерімен тағылымға толы термелер орындалды. Ескі әрі есті әндерді естіген көрермен Тельманның талантына тәнті болып, қоңыр дауыс есіне ерекше қошемет көрсетті. Сондай-ақ сахнада әншінің қызымен шәкірттері ән салды. Тельман Нүркенов өзінің шығармашылық кешін Қазақ ұлттық өнер университетінің 20 жылдығына арнады. Анашымның шуақ шашқан қала қарын сағындым. Ауламыздың әппе ұлыпа балапанын сағындым. Көрімен қалып, көп отыр, әрі риза болып отыр концертке. Тельманның өзі біздің осы ұлттық университетіміздің белді мұғалымы, ұстазы қазір. Тельман да шәкірт даярлап, әншілер даярлап, сон үлкен творчестволық ізденіс үстінде жүрген азаматымыз. Енді Тельманға мен творчестволық табыс тілеймін, еңбек жансын, семьяда бақытты болсын. Нұрпейіс Байғанинның «Нарғыз дастаны» тұңғыш рет сахналанды. Ақтөбенің Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрының әртістері тарихи қойылымда асқан шеберлікпен ойнап шықты. Көрерменнің оң бағасын алды. Премьера 1,5 сағатқа созылды. «Нарғыз» қазақ әйелдерін бостандыққа шақырған, идеясы анық, көркемдігі жоғары шығарма. Тарихи драмада кіші жүзден шыққан парасатты әрі өр мінезді «Нарғыз» есімді батыр қыздың ерлігі көрсетіледі. Орта жүздің қолбастаған жас Нояны Нияздың тап қырлығы да көпшіліктің көңілінен шықты. Пьеса қос ғашықтың баянды махаббаттан сыр шертеді. Басты рөлдерді театрдың жас әртістері Әсем Құсайынова мен Жасұлан Симонов сомдады. Пьесаны «Нарғыз дастанының» желісі бойынша Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жолтай Жұмат жазды, қоюшы режиссері Елтай Кемал. Әрине енді сында болып жатыр ғой, дегенмен де нарғызды жастар ойнамағанда енді кім ойнайды? Сондықтан да біз жастарға бір жағынан талпыныс болсын деп, жастарға деген бір соншалықты үлкен бір дүние болсын деп, негізінен бұл спектакльдің қойылу формасы да өзгеше. Дастан болғандықтан ол түкпе біздің батыстың мінезіне тікелей сәйкес болғандықтан біздің спектакліміздің желісі де сондай бір түкпе спектакль деп айтуға болады. Қарағандыдағы жастар спорттық кешенінде Кегок акционерлік қоғамы қызметкерлерінің арасында спартакиада жалауын көтерді. Жарыс тәуелсіздік күні қарсаңында және Алпауыт энергетикалық компанияның 20 жылдық мерейтойына орай арнайы ұйымдастырылып отыр. Спорттық шараға елдің түкпір-түкпіріндегі филиалдардан командалар келіп қатысты, толығырақ тілшіміз баяндасын. Жарыстың ашылу салтанатында компания басшылары Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров 2004 жылғы Афинада өткен олимпиада ойындарының қола жүлдегері Дмитрий Карпов сынды құрметті қонақтар өз тілектерін білдірді. Энергетиктер арасындағы спартакиада 2 күнге созылады. Турнирге Кегок акционерлік қоғамының атқарушы басшылығы, жүйелік оператордың ұлттық диспетчерлік орталығы, 9 өңірлік бөлімдердің және Энергоинформ акционерлік қоғамы еншілес компаниясының қызметкерлерінен құралған 12 команда қатысуда. Спортшылар шағын футбол, волейбол, үстел теннисі, армрестлинг және шахматтан сайысқа түсетін болады. Осындай жарыстар біздің компанияның жұмысшыларының бірлігін арттырып, корпоратив рухын арттырып, қатысушылардың бәріне жарыстан сәттілік тілеймін. Жарысқа компанияның барлығы 300-ден астам қызметкерлері қатысуда. Кегок басшылығының пікірінше, осындай сайыстарды жиі өткізу филиалдар арасындағы байланысты дамытуға, тәжірибе алмасуға өз септігін тигізеді екен. Айта кету керек, спартакиада биыл 10-шы рет ұйымдастырылып отыр. Компанияда спортқа өте маңызды көңіл бөлінеді, кәсіби жетістіктерімізге өте маңызды деп санаймын. Қызметкерлер бүкіл филиалдардан келіп отыр, бір-бірімен қарым-қатынасы, кәсіби достықтары бұл жұмысқа өте пайдалы деп санаймын.
Бұл спорттық шара кегоктың әлеуметтік саясатының басым бағыттарын іске асыруға, сонымен қатар ұжымда салауатты өмір салты мен корпоративтік қарым-қатынасты қалыптастыруға септігін тигізеді деп күтілуде. Сондай-ақ үздік шыққан спортшылар мен командалар Самұрық Қазына акционерлік қоғамы портфельдік компаниялар арасында өтетін спартакиадаға жолдама алып, кегок акционерлік қоғамының намысын қорғайтын болады. Руслан Нұрлонұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Назарларыңызға рахмет, эфирде жүздескенше.